Әлемнен бірер ақпар. Перу астанасы Лимада екі қабатты автобус өртеніп, кемінде 20 адам мерт болды. Тағы 8 тұрғын жараланған. Куәгерлердің сөзінше, от көліктің моторында тұтанып, лезде салонға тараған. Қазір апаттың себебі тергеліп жатыр. Лима мэрі мәлімдегенде, автобус бірнеше апта бұрын ғана тоқтауға тыйым салынған аялдамада өртке оранды. Және де осы оқиға болған жерде жанармай сататын заңсыз сауда орын орналасқан.